Өзгеде жаңалықтар. Өскеменде республикалық және халықаралық байқаулар лауреатының қатысуымен облыс әкімі симфониялық оркестрінің арнайы концерті өтті. Көңілді кешке Рихард Вагнер атындағы Вена консерваториясының студенті Жандос Мұхаммеди келіп қатысты. Қала тұрғындарының көңілінен шыққан ерекше шара жайлы тілшіміз айтсын. Концерт симфониялық оркестрдің сүйемелдеуімен Жоакина Россинидің Севильский сүйрелік шығармасына арнайы шақыртылған дирижер Рихард Вагнер атындағы Вена консерваториясының студенті халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты Жандос Мұхаммедидің басқаруымен ашылды. Я сегодня дирижирую впервые, это мой дебют. Бұл менің дирижер ретінде өнер көрсетіп тұрған алғашқы концертім. Дебют деп айтсам да болады. Өскеменге де алғаш рет келуім. Қатты ұнап жатыр. Тамаша қала. Елеп ескеріп арнайы шақырған Ертіс концерт басшылығына үлкен алғысымды білдіремін. Және бүгін облыс әкімі Даниал Ахметовтың симфониялық оркестрін басқаратыныма өте қуаныштымын. Концерттік бағдарламада Ертіс концерт солистері, республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаттары Жанат Бисимбаев, Айжан Маскенова, Ботога Жумабекова, Абзал Ес, Тарын Бисаринов, мәдениет қайраткері Альмира Нұрғожина және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Вячеслав Ткач өнер көрсетті. Этот концерт мы чуть-чуть отодвинули. Біз қала тұрғындарына көктем мезгілінде көтеріңкі көңіл күй сыйлау мақсатында осындай керемет концертті ұйымдастырудамыз. Музыка шынымен де адам жанын емдейді ғой. Бүгінгі бағдарламада көбіне махаббат тақырыбындағы әндер шырқалатын болады және классикалық эстрадалық бағытындағы шығармалар орындалады. Бүгін бізге Жандос Мұхаммеди есімді жас дирижер арнайы келді. Жастарға дұрыс бағдар беріп осындай концерттерге жиі шақыруымыз керек. Алдағы уақытта да бірге жұмыс істейміз деген ойдамын. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта осындай концерттерді көптеп өткізуді жоспарлап отырғандығын айтады. Оған қоса бил облыс әкімінің симфониялық оркестріне 20 жыл. Бұл мерейтойды да лайықты деңгейде тойлап көптеген іс-шараларды өткізу ойда бар екендігін жеткізді. Шығыс Қазақстан облыс әкімінің симфониялық оркестріне 20 жыл толады. Соны бұйырса мамыр айында өткізейін деп жатырмыз. Біздің симфониялық оркестрдің өзінің көрермені бар. Әрқашанда біздің қаланың қонақтары және тұрғындары осы оркестрді өте қатты жақсы көреді. Өйткені бұл біздің үлкен, орысша айтқанда, достояниеміз дейді ғой, біздің мұрамыз деп айтуға болады. Латиф Хамидидің «Қазақ вальсы», Абайдың «Айттым сәлем қаламқасы», Шәмшінің «Ақмаңдайлым» сынды шығармалары орындалған ерекше концерт көптің көңілінен шығып, өнерпаздар жиналған қауымның қошеметіне ие болды. Тоша Мұхаммедқали, Асхат Ордыбаев, Ерсайын Саттыбаев, Алтай Ақпарат.